Отырлықтар қос мерекені ауқымды жәрменкемен жалғастырды. Демалыс күндері шеуілдерде ұйымдастырылған шара отандық өнім өндірушілердің тауарын қарапайым халыққа арзан бағада саудалауға мүмкіндік берді. Отыраудан ауыл шаруашылығына бейім, ет сүттен бөлек жүгері дақылдарын егіп, қымыз қымыран өндіруде де көш басында. Бүгінгі жәрменкенде осы тауарлар нарықтағы бағадан 15-20 пайызға арзан саудаланды. Айтып өткен жөн, отыраудан өткен жылы ауыл шаруашылығы саласында толағай табыстарға қол жеткізгенді. Биылғы аяғы алыста қарқында. Мәселен, 2017 жылы 28 мың гектар жерге жүгер егілсе, биыл бұл көрсеткіш 32 мың гектарға артып отыр. Соның есебінен жергілікті билік кіріс көлемін 20 миллиард теңгеге жеткізуге ниетті. Отан қорғаушылар күні мен жеңістің 73 жылдығын зор қуанышпен қарсы алған отырарлықтар осылайша бейбіт күнге шүкір десті. Ағайын туыс бір-біріне қарайласып, арзан бағада тауармен қуантты.